Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Мен бүгін сіздерге КТЖ-ға көшіру және оны қалай жариялау керектігі туралы айтып өтемін. Яғни ол үшін әркім өзінің аты жөнінен кіреді, содан кейін сабақ беретін пәндеріңізді, то есть класстарыңызды таңдайсыздар. Мен мысалы 8-ші Б сыныбын таңдаймын, осы жерден пәнімді таңдаймын. Бұл яғни күнделікті өздеріңіз жұмыс жасап жүрген командалар арқылы орындалып отыр. Осы жерден міне күнтізбелік жоспарлауға өтеміз. Күнтізбелік жоспарлауға өттік. Бұл жерде тағы бір ескеретін жайт, мына түгел 10 апталарыңыз ба, 9 апта түгелі толып тұру керек сабақ жоспарларыңыз. Осы жерден енді КТЖ-ға өту батырмасын басамыз. Шыққан контекстік терезеден оқу жылын таңдау. 2020 жылды таңдаймыз. Пәнді таңдаймыз. Менде информатика және АКТ. Информатика және АКТ-ны таңдадым. Енді бұл жерде тағы бір ескеретініміз, мына КТЖ-ға көшіретін пән мен сабақ жоспарында тұрған пән екеуі бірдей болу керек, сәйкес болу керек. Кейбіреулерде мысалы орыс тілдерінде сіздерде вариатив бар ғой, орыс тілі және әдебиет болу керек. Сабақ жоспарында орыс тілі және әдебиет, и мына КТЖ-ға көшіретінде орыс тілі және әдебиет болу керек. Сыныпты таңдаймыз. Сынып менде 8-ші В сыныбы. Оқу тобын информатика 2 топқа бөлінгендіктен мен өзімнің тобымды таңдаймын. Және мұғалім. Мұғалім Жұмағалиев Омар. Көшіру. Міне КТЖ-ны сәтті аяқтадық. КТЖ-ға өту. Осы жерде міне күнтізбелік тақырыпты жоспарлау терезесі ашылды. Төмен қарай түсетін болсақ, жариялау батырмасы тұр. Жариялау батырмасы. Кесте бойынша үйлестіру терезесі ашылды. Бұның өзі 3 қадамнан тұрады. Қазір бізде бірінші қадам КТЖ-ны тақырыптарды үйлестіру үшін кестенің кезеңін таңдау. Яғни толық жыл емес, бірінші 90 бойынша ғана жариялау керек. Сол себептен бірінші 90-ды таңдаймыз да әрі қарай батырмасын басамыз. Екінші қадам бізде ашылды. Бірінші 90 есептік кезең үйлестіру үшін арналған тақырыптарды таңдаңыз. Мына жерде тұрған текшеге галочканы қоямыз. Яғни тақырыптарыңыз таңдалды. Жоғары қарай көтеріп, төмендегі. Мына жерде тағы бір айтып кететін, үй тапсырмасын үйлестіру. Егер де сіздер күнтізбелік жоспарлауға үй тапсырмасын жазып қойдыңыздар, тағы да қосымша үй тапсырмасын жазғыларыңыз келсе, үйлестіруге галочка қоюларыңызға болады. Егер де қажет етпесеңіздер, оның басудың қажеті жоқ. Әрі қарай батырмасын басасыздар. Үшінші қадамға өттік. Үшінші қадамда жаңағы КТЖ-ларыңызға толық келісетін болсаңыздар, үйлестіру батырмасын басасыздар. Кесте бойынша міне үйлестірілді. Енді есептерге қарай барамыз. Есептерді таңдап, ашылған журналдың төмен қарай түсеміз. Бағдарламаның орындалуы пән бойынша мұғалімге дегенді басып, пәнді таңдаймыз. Яғни информатика және АКТ. Осы жерден өздеріңізді таңдайсыздар. 90-ды таңдаймыз. Есепті құрастыру. Яғни бұны да сіздер күнделікті өздеріңіз жасап жүрсіздер. Құрастырылған есеп шықты. Енді қарайсыздар, жаңағы мен 8-ші В сыныбын көшірдім. Жоспарланған бойынша 9 тақырып берілді 9, яғни сіздерде 100% шығып тұр. Егер 100 болмаған жағдайда, онда КТЖ-ларыңызды, жаңағы сабақ жоспарларыңызды қайтадан дұрыстайсыздар. Назарларыңызға рахмет.